Павлодар облысына жылу беріле бастады. Кереку өңірінде күннің күрт суына байланысты әлеуметтік нысандар жылуға қосылған. Бұл туралы энергетика вице-министр мәлімдеді. Сұңғат Есімхановтың сөзінше, қазір елдегі қазандықтар мен турбиналар жылыту маусымын бастауға толық дайын. Жоспар бойынша жыл соңына дейін 10 энергоблок, 55 қазандық және 45 турбинаны күрделі жөндеуден өткізу көзделген. Қазір жоспардағы 24 нысанда жұмыстар әлі аяқталмаған. Жылу маусымын бастауға жылу орталықтары дайын. Негізгі құралдардың осы керек, осы күндерге жылу маусымын басталатын айға керек тиісті барлық қазандық пен турбиналар дайындығы толық. Біз жаңағы резервтік мәселесін айтып жаңа талқылап жатырмыз. Ол жұмыстар осы қазан айында толық аяқталады деген сенім бар. Қазір еліміздің солтүстігі мен орталығына қара суық түскені белгілі, аталған аймақтарда жылуды ерте қосу жағдайы қарастырылмаған көрінеді. Бұл мәселе жергілікті жердегі әкімдіктің құзыретінде екендігін жеткізді министрлік өкілі. Негізі ереже бойынша жылыту маусымы әр өңірдегі күн райына байланысты басталу керек екен. Жалпы алдағы қысқа 17,4 гигаватт электр қуаты пайдаланылады деп күтіліп отыр. Қажеттілік өткен кезеңмен салыстырғанда әжептәуір көбейген, ал отын қоймаларында 4,7 миллион тонна көмір және 89 мың тонна мазут қор бар. Қараша қалтырамас үшін қажеттілікті толық жабамыз, деді министр орынбасары.